Тақтатас газын өндіру жерді қопару деген сөз. Ондай балама отын ауға не түрткі болды? Сенатор Мұхтар Құл-Мұхаммед заң жобасын қорғай келген министрға төте сауал қойды. Әңгіме сванесті газ жайында. Ресурс көмір сутегісі қаныққан кен орнынан игерілед. Ондай қор Түркістан және Қызылорда облыстарында бар. Сыр өңірі онсыз да экологиялық аймақ санатында. Оның үстіне ілеспе газымыз мол бола тұрып, тақтатас түріне қандай қажеттілік туған? Өндіру технологиясы жоқ, геологиялық барлау керек. Бұл қып-қызыл ақша, деді депутат. Сланцевый газ өндіру деген сөз, жаңа сіздің тақтатас деп айтып отырғаныңыз, жердің қыртысын қопару деген сөз. Сонда онсыз да экологиялық қауіпті аймақта тұрған регионнан біз тақтатас өндірудің не қажеттігі бар дәл қазіргі кезде? Заңға осыны енгізудің ар жағында болашақта коррупцияға жол ашатын негіздерді біз тетіктерді енгізіп отырған жоқпыз ба? Жоқ дейміз бе, жоқ бар дейміз бе, бірақ ол сланцевый газ бар ғой бұл өңірде, бұл өмірде. Сол себептен оны реттеу керек бізді, бір шектеуінде қойып бір тәртібіне орнату керек бізді.